теле арналарда қазіргі қазақ тілінің қатемен жазылғанын көрсеткен еді. Бір бағдарламады, атын ұмытып отырмын, кешіресіздер. Соған қарап отырып, қазақ тілінің шұбарлануына шыма шығайын кезде жазған өлеңім болатын. Рұқсат етсеңіздер, оқып берейін. Ана тілім, ана тілім, барымда, нарымдасың. Мен сенен ешқашанда жаңылмаспын. Сен менің бойымда қанымдасың. Сен менің мәңгілікке жадымдасың. Әр сөздің, сөйлемнің мағынасын жеке дара түсініп, ұғынамшын, қиналғанда жанымнан табылғансың. Қуантсам да, әр қашан жанымдасың. Ушкендей, өртенем, лаулап жанып, қазақтар көп, қазақша білмейді анық. Қазақ тілін білмеуін ұятсын бай, сайрап жүр ғой орысша жымыңға. Мансап қуған, ағайлар жоғарыда, сауат деген азайып барады да, бас ауыртып ойланған бір пенде жоқ жарнамалып қатемен жан жағында. Өз тілінде сөйлеуін ұятсынып, көп пенде жүр тілдері бұратылып, өзге тілді білсе де, білмесе де, міңгірлейді бір нәрсе құрастырып. Қалай жаның ауырмас, тілің үшін, мен қазақпын, мақтанам мұным үшін, тілім қазақ, бойымда қаным қазақ, күш саламын тілімнің дамуы үшін.